осындай бір хикім осы жерге келген кезде, осы маңайдағы келген кезде, анау астында анау тұрғандарым бар, алты бұрышты нені күседін. Сол жерде анау кісі сияқты, оның бірақ ортасында тұрды. Қарашы анаған. Анау сырақта анау тұрды бит ортада. Кім? Бір кісі тұрды. Алдында айтқан маған батада түскен Арыстан баба алдынан көлбеңдер көтер деп. Біз енді 5 адам келе жаттық осы жерден. Осы жерден кетті, ол қарама қарсы жүріп бері қарай. Енді қара қызық. Анау маңайға келген кезде біз кездестік қарама қарсы. Ол бері қарай келді. Келді де мен осында қасымдағы кісіге ана Қуандық деген кісіге әңгіме айтып келе жаттым да. Ассалаумағалейкум деп амандастым да өте шықтым. Өтіп бара жаттым да, бірақ жүрегім дүр ете қалды да анау кісінің киіміне қарап. Беті кәдімгі бұжыр-бұжыр болып тұр да, көрінді шөлден келген адам болып тұр да, ұзақ жол жүріп келген адам. Сосын үстінде киім, енді киіміне қарадым да, сосын қасымдағы кісіне, мынау кісі кім дедім, бұл кісі ой, Құрбан атаның басындағы шырақшы ғой дедім. Бірақ оның басында ондай шырақшыны көрген жоқпын. Сөйтіп жүріп бардым, анау бұрылысқа барғаннан кейін артыма қарадым. Артыма қараған кезде ол кісі осы маңайларда тұрды, мына жерде келді де, бір тоқ бір екі-үш адам келе жатты. Соларменен сөйлесіп тұрды, мен анада қарадым. Шамалдан кейін тағы ана жерге барған кезде қарасам, ана топ мына жерге келіпті де, анадам жоқ. Енді анау екі ортадан қараса 500 метрден көп жүр ғой. Қалай жоқ болып кетті дедім де. Тағы қорқыныш кірді маған, ана қалай күштіген жоқ болып кетті де. Сонымен қалды. Сөйтіп қалғаннан кейін, бір ай өткеннен кейін, бір күні әйелім айтады, түс көрдім дейді. Мен Арыстан бабамын деп айтты дейді да. Мен Арыстан бабам мына неге күйеуіңе мынандай киім алып бер деп сол кезде тоқта дедім. Түсіндім, тоқта дедім, жүр дедім. Бірден иығымда да барахолка алып бардым, қолына ақша бердім да. Сен айтты қандай киім екенін, сен маған сол киімді тауып алып шық дедім, мен күтемін дедім. Сонымен алып шықты, сол алып шыққан кезде ана киімді қарағанда сол кезде ох дедім. Сол киім сол кезде мынандай мынадай ақшылдау көк көйлек, сосын мынандай жасыл шалбар, соны көрсетті. Мен сонан күннен бастап осыны киім кие бастадым. Кейін Мұхаммед пайғамбарымыз келгенде мындай жасыл шалпан болды, сосын жасыл шапан киген. Енді бір қызығы, қасымдағы кісілерден сұраймын ғой, балам бар, тағы біреуі жаңа ғана Қуандық деген 66-67-ге келген кісі ғой. Сен ана жерде Құрбан атаның шырақшысының ондай болған жоқ. Сен ана кісі сол екеуміз кездестік қой деп өтті, білмеймін ұмытып қалыптын дейді да. Аналардың бәрін есіне алып тастаған да. Кәдімгідей ол жалғыз өзі келді, осы кездестік. Ассалаумағалейкум дедім де өте шықтым дейді. Сонда кейіннен түсіндім, Арыстан бабам мен тірілей осылай кездескен екен осы жерде. Бұл хикмет қой, бірақ бір ертегі сияқты бұл да. Осындай жағдай болды. Содан кейін осындай киім киіп жүрсіз. Арыстан баба содан кейін осы. Арыстан баба киінгенде. Иә, осындай Арыстан бабаның киінгенде осындай. Яғни оның орысы сізге енген деген. Иә, ол бірге сол енді кездестік қой енді қаншасы. Амандасып. А егерде мен енді оны десем тоқтап қалып амандасып білмейсің ғой бірақ ол тылсымның құпиясы деген ғой. Олай амандастырмайды ғой. Амандастырмайды ғой, көрдің ба? Сондықтан қандай жада болсын мына амандасу. Енді біз білмейміз, көшеде келе жатқанда осы кейбіреулерге аттап өтеміз, сондай бір кейбіреуге бір мен тәкаппарлық қыламыз, бірақ соның кім біледі, қырықтың бір қыдыр деген сол әңгіме саған деген да, міне қыдыр болып соған кездеседі екен. سبحان رامي كرام كسان تقام ميسان السلام والفحن دلنا كرام ونمين فلوات قرانان صلوات مرين مصفاسيت قرانان اتتنا مبغان سابر يزن غداشن شو عدم وطاقا ونا جنو قنسي هم باقتر دن باقر تقام بوان روحنا وقرغ بالله شن بابشير بزيستر قرباناتا وزبق الجن بغتالر مزن اقترنا سلطان بي بارسطان مزن بيرش قرباناتا مزن البربتالر مزن جن دوب تانش قناتا مزن استغرنك تلا إلا خلنا محمد رسول بل فان جوانن قراندن دمت وجدقان روحترنا وقترنا мың мұрат қадірлерден, жүз мұрат төпелілерден, отбасының әрлі бәлі жылардан, жамандықтарын тосынан келетін апаттардан сақтап, біздерді жолда жүріп жол апаттарынан сақтап, қиямет сағатында болып жатқан сынақтардың біздерге жеңілдіктерін беріп өнетін, еліміздің алдында сырттағы дұшпандарымыздан қорғап, еліміздің елбасшысына алла тағала иманды басшысын сайлануға нәсіп ете көр, ия рабымыз алла, халқымызға береке бірлік ынтымақ, ата дәстүр ақ жолымызға қайта оралып,
Әйелдерімізді етекті жаулықты қылып, еркектерімізді көріпті қылуға біздерге жауалтып алған жете санамызды қайта алатығыла орнатуға нәсіп ете көрді. Ярамыз Алла біздердің жерімізді алқапты қылып, егіндерімізді жемісі қырып, малды қылып, жанды қылып, қатарларымыздың алды құлақтарымызды естуші, көздерімізді көріпті, жүріктерімізді тыныштыққа жазып көрген күндерімізден алдағы көретін күндерімізді анығатуға нәсіп ете көрді. Рабин атина фидина хасанатан фил ахиреті хасанатан фидина хазабнар рахматик архам аллаху анбар.